Астана балет театрының әртістері тұңғыш рет Польша жұртшылығы алдында өнер көрсетті. Варшаваның орталық театрында бастау алған мәдени шара Вроцлав қаласында жалғасын табады. Жалпы концерттік бағдарлама аясында бельгиялық хореограф Рикардо Амареттаның қойылымдары көрсетілді. Сондай-ақ терең музыкалық туындылар мен түрлі би миниатюралары тағылымы жоғары еуропалық көрермендердің көңілінен шықты. Шетелдік шығармалармен қатар Варшава тұрғындары отандық төл туындыларға да жоғары баға берді.